23 қаңтар күні Жамбыл облысы полиция департаментінің есірткі қылмысына қарсы күрес басқармасының қызметкерлері жедел іздестіру іс-шарасы барысында есірткі сатумен айналысқан ер адамды ұстады. Ол 57 жастағы Қордай ауылының тұрғыны. Тінту барысында оның үйінен жалпы салмағы 570 грамм героин есірткісі тәркіленген. Айта кетейік, ол бұған дейін де есірткіні көп мөлшерде сақтап сатқаны үшін 2016 жылы сотталған. Қазіргі таңда ол кінәсін толық мойындап, Қордай аудандық уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Аталған факт бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 297 бабы 3-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу-тексеру амалдары жүргізілуде. Енді оның мүлкі тәркіленіп, 10 жылдан 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін.